Қарағанды облысында қар құрсауында қалған 200 адам құтқарылды. Оның 43 бала. Өткен түнде аймақтағы жолдарда 80 жеңіл көлік тұрып қалған. Абырой болғанда құтқарушылар дер кезінде жетіп, далада қалған жолаушыларды түгелдей қауіпсіз жерге апарды. Зардап шеккендер жоқ. Алақтау елді мекеніндегі 3 жүкті келіншек Теміртаудағы перзентханаға жеткізілген. Кеше басталған ат құлағы көрінбейтін ақтүтек боран әлі де сейілер емес. Қазір барлық бағыттағы жолдар жабық. Қарағанды облысының аумағында дауыл ескерту жарияланды. Қазіргі уақытта ауа райы жағдайының нашарлауына байланысты қар, бұрқасан, екпінді жел көрінуі шектелуі республикалық маңызы бар тас жолдардың 10 учаскесінде көлік қозғалысы жабылды. Автожолдардың жабық учаскелерінде бекеттер ұйымдастырылды.